сотта судан көрі татуласқан тиімді. Жүйелі реформаларға сұранып тұрған Қазақстанның құқықтық жүйесі осы бағытқа бет бұрды. Әсіресе әкімшілік істерде түрлі дау шарларды өзіре келісімен татулық бар тарапқа тиімді. Осы орайда Жамбыл облыстық сатында әкімшілік іс жүргізудегі татуластыру рәсімдерінің ерекшеліктері талқыланды. Сондай-ақ аймақтағы әкімшілік әділет органдары жұмысының тиімділігіне тоқталды. 2021 жылдың 1-ші шілдесінен бастап Қазақстан Республикасының әкімшілік іс жүргізу кодексі қолданысқа енгізілді. Әкімшілік іс жүргізу органымен өзіне қатысты осы әкімшілік органның заңмен белгіленген мемлекеттік функциялары жүзеге асырылатын тұлға арасында туындайтын қоғамдық құқықтық қатынастарды реттеуге бағытталған. Бұл реформаның бәрі осы елбасымыз мемлекет басшысының халық алдында өзінің жолдауларын қойған мақсаттарын іске асыру барысында қол жеткізіп отыр. Қазіргі таңда халықтың сотқа деген сенімі артыруда. Ол мысал ретінде айта кететін болсақ, ағымдағы жылдың 1-ші шілдесінен бастап әкімшілік рәсімдік процесс кодексі күшіне енді. Бұл әкімшілік рәсімдік процесс кодексінің талаптары, мақсаты ол біріншіден жай азаматтардың, заңды тұлғалардың мүдделерін қорғау болып табылады. Әкімшілік іс жүргізудің жаңа түрі дауды бітімгершілік рәсімдерін қолдану арқылы шешу, яғни ол әлемдік медиация келісімді бекітуді қарастырады. Семинар барысында іс-әрекеттер алгоритмі, келісімдер мен сот ұйғарымдарының үлгілері, пайдалы сілтемелер қамтылған әкімшілік процестегі татуластыру бойынша электрондық оқу әдістемелік құралы көпшілік назарына ұсынылды. Бүгінде электронды жүйе өте өзекті. Бұл телефон арқылы мобильді қосымша ретінде пайдалануға болады. Бұл жүйе 6 ай сайын жаңарып отырады. Сот жүйесіне байланысты өзгеріп те тұрады. Семинар соңында қатысушылар мұндай жиынның маңыздылығын атап өтті. Бұдан бөлек соттан тыс және аяқталмаған істер бойынша дауларды бейбіт жолмен шешу ұсынды. Келбет Шәмші, Тілеуқабыл Саржан, Жамбыл Ньюс.